Bұған дейін Қазақстанда мұндай кодекс болмаған. Жаңа заңнама өткен жылы қабылданып, 2021 жылдың 1 шілдесінде өз күшіне енеді деп белгіленді. Әкімшілік іс жүргізу кодексі азаматтардың құқығын қорғау мен даулы мәселелерді реттеуде заң үстемдігіне негізделіп қызмет атқарады. Әкімшілік юстицияның жаңа институты құрылды. Ол қоғамдық құқықтық қарым-қатынасты реттейді. Жаңа әкімшілік кодексінің мақсаты азаматтардың құқығын қалпына келтіру және даулы істер бойынша тиімді шешім ұсыну механизмін қалыптастыру, сондай-ақ заңды тұлғалардың мүддесін қорғау. Жаңа әкімшілік іс жүргізу кодексі 3 бөлімнен құралып, кіріспе, ішкі және сыртқы процедуралар, әкімшілік процедуралар мен сот жүргізуді қамтиды. Сонымен қатар кодексте бірқатар жаңа заң нормалары енгізілген. Әкімшілік іс жүргізу кодексіндегі маңызды заңнамалық норма бұл процессуалды міндеттеу тетігі. Бұрын сот ісінде мұндай тетік болмайтын. Бұл қаржылай міндеттеу, яғни сот лауазымды тұлға заңды және жеке тұлғаға осындай міндеттеу тетігін қолдана алады. Жауапты тұлға өз қызметтік құзыретін асыра пайдаланса, міндеттерін орындамаса осы шара аясында жауапқа тартылады. Құқықтық реттеу аясында әкімшілік процесте медиация және өзара бітімге келу мүмкіндігі де қарастырылған. Жаңа кодексте мемлекеттік органдардың шешімімен келіспеген азаматтарды құқықтық қорғау бойынша да бірқатар жаңалықтар енгізілген. Ауғанбек Манарбекұлы, Аслан Абуталипов, Павел Соловьев, Көкше ақпарат.